қасым жомарт тоқаев пен samsung Electronics компаниясының корпоративті президенті ин Йон гри it мамандарды даярлау ғылым саласында ынтымақтастық орнату мүмкіндіктерін қарастырды арсен томский мемлекет басшысына қазақстандағы көлік қызметі саласындағы ең танымал мобильді қосымшалардың бірі индрайвердің қызметін дамытудың перспективалары туралы айтты G42 компаниясының директоры мансур ибрагим аль мансуримен кездесуде цифрлық қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты кеңейтуге баса назар аударылды бхарти интерпрайзe және OneWeb құрылтайшысы әрі төрағасы Сунил барти митталмен кездесуде шалға елді мекендерді интернетпен қамту үшін төмен орбитала спутниктерді және жер станциялар желісін пайдалану мәселелері талқыланды